Балқаш жылу мекемесінің бұрынғы басшылары 500 миллиард теңгені жымқырды деп айыпталып жатыр. Олар жылу электр орталығын жөндеуге бөлінген қаражатты жеке шоттарына аударған. Бюджеттің 677 миллион теңгесін компания басшылығы 2020 жылдан бері қалтасына салып келген дейді қаржы мониторинг агенттігінің тергеушілері. Жылу орталығын жөндеуге бөлінген қаражат жеке және жалған фирмалардың шотына аударылып отырған. Күдіктілердің барлығы қамауға алынып, қазір тергеу жүріп жатыр. Айта кетсек, жымқырылған ақшадан бөлек Балқаш жылу коммуналдық мекемесінің 1,5 миллиард теңге қарызы бар. Анықталғандай, Балқаш жылу жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бұрынғы басшылығы 2020 жылдың маусымынан 2023 жылдың қаңтарына дейінгі аралықта Балқаш жылу электр орталығы және Балқаш қаласының жылумен жабдықтау желілерін жөндеуге және ұстауға арналған 677 миллион теңге көлемінде бюджет қаражатын жеке шоттары мен жалған кәсіпорындардың шоттарына жіберу арқылы жымқырған.